Басты ақпараттарына өз жұмысын жалғастырады. Келеферде жаңалықтар, студияда Ғазиза Мұхамеджанова және сурда аудармада Самалжан Темір. Алдымен аңдатпа. Қаңтар оқиғасы бойынша қанша адам сотталды? Полицейлер тың деректерді жариялады. Қазақстанда дизель отынының 2 аптаға жететін қоры қалды. Үкімет мәселені қалай реттемек? Беттегі әжімді жазып, жасарудың жаңа тәсілдері анықталды. Израильді ғалымдар жаңалық ашты. Биыл жалпы ішкі өнімнің нақты өсімі 3%-дан кем болмайды, ал 2023 жылы 4%-ға жетеді. Мұны премьер-министр айтты. Бүгін Ақордада мемлекет басшысының төрағалымен экономикалық мәселелер жөніндегі кеңес өтті. Жиында елдің алдағы 5 жылға арналған әлеуметтік-экономикалық дамуының болжамы қаралды. Сонымен қатар 2023-2025 жылдарға арналған республикалық бюджет жобасына қатысты мәселелер талқыланды. Үкіметтің деректеріне сәйкес жалпы ішкі өнімнің номиналды өсімі биылғы жылы 103,16 триллионнан 2023 жылы 120,17 триллионға дейін жетпек. Болжам бойынша келесі жылы салық түсімі еселенеді. Содан бюджеттің кіріс бөлігі 10,5 триллион теңгеден 13,5 триллион теңгеге дейін ұлғаяды. Жиын соңында Қасым Жомарт Тоқаев қаржыны тиімді жоспарлап, дұрыс үйлестіру керек екенін айтты. Мемлекет басшысы кеңесте талқыланған мәселелерді жетілдіру керектігін ескерте отырып, аталмыш жобаларды қолдады. Қазақстанда дизельдік отынның 2 аптаға ғана жететін қоры қалды. Бұл жөнінде энергетика министрі Болат Ақшолақов мәлімдеді. Ведомство жетекшісінің ақпаратына сай, қазір дизельдің 220 мың тоннасы қалған. Осыған қатысты бірқатар жанар жағармай құю бекеттерінде сату бойынша шектеулер қойылған. Мұнай өңдеу зауыттары отында қажетті мөлшерде өндірсе де, логистика жағынан қиындықтар туындап отыр, дейді министр. Яғни цистерна вагондар діттеген жерлеріне уақытында жете алмай жатыр. Сондықтан ол барлық логистикалық тізбек үйлесімді жұмыс істеу қажет екенін айтты. Осы ретте үкімет басшысы Әлихан Смайылов Қазмұнайгаз пен Қазақстан темір жолы компанияларына және жауапты мемлекеттік орган басшыларына жағдайды қалыпқа келтіруді тапсырды. Жаңар жағармайдың бағаларын бақылау және тапшылығына жол бермеу жөніндегі тұрақты жұмыс комиссиясын құруды Роман Васильевичке тапсырамын. Ұлттық экономика министрлігі бәсекелестікті қорғау агенттігімен және әкімдіктермен бірлесіп, баға негізсіз көтерілген жағдайда тиісті ден қою шараларын қабылдауды қамтамасыз етсін. Сондай-ақ индустрия министрлігі, Қазмұнайгаз және Қазақстан темір жолы компаниялары мұнай өңдеу зауыттарынан мұнай өнімдерін уақытылы жіберуді қамтамасыз ету бойынша шаралар қабылдауы қажет. Талдықорған қаласы бойынша апатты жағдайда тұрған 14 үй бар. Олардың көбі өткен ғасырдың 60-шы жылдарында салынған. Бүгінде ескіріп, әбден тозығы жетіп тұр. Жергілікті атқарушы билік тұрғындарға үй алып беріп, қауіпсіз жерге көшіре бастады. Пәтер алып, қоныс тойын тойлап жатқандардың бірі Етекбаевтар отбасы. Олар Талдықорғанға 2015 жылы Сарқан ауданынан көшіп келген. Үйімізді сатқанымыз сол еді, доллар бағамы аспандап, пәтер құны шарықтап кетті. Ауылдағы сатылған үйіміздің ақшасы қаладан ескі пәтер алуға ғана жетті. Міне енді сол үйімізді жағдайы жақсы баспанаға ауыстырып, қуанып жатқан жайымыз бар, дейді Оразхан Етекбаева. Біздің ең главный қорқынышымыз төбеміз түсіп келе жатыр үстіндегі етаждағы. Сол амексілер жүрсе, свет өшіп қалады. Паровой болмай тұрғанның алдында әр үйде пеш болған. Сол пешті жағатын болсақ, әрбір үйдің жаққан отының түтіні шығып тұрады. Сонда қорқынышты болдық. Үшпенмен үй алдық. Қазір үйіміз жарқырап тұр, міне жақсы. Көңілімізден шығып тұр. Рахмет, алғысымыз шексіз. Талдықорғанда қолға алынған бұл жоба реновация бағдарламасы бойынша жүзеге асып жатыр. Соған сәйкес апатты жағдайда деп танылған үйлерді жергілікті атқарушы билік жағдайы жақсы пәтерлерге ауыстырып береді. Енді осы пәтерлер тұрғындар жекешелендіріп өзінің аттарына аудара алады. Жалпы бұл жобаның аясында екі бөлмелі үйге екі бөлмелі пәтер беріледі. Үш бөлмелі болса, үш бөлмелі пәтер беріледі.
Төрт бала тәрбиелеп өсірген Бекежан Есімғолов есімді мына азамат апатты деп танылған Кивилев көшесіндегі нөмірі екінші үйде әлі тұрып жатыр. Құжаттарын тұрғыны инспекциясына өткізіп қойған. Жаңа пәтер берілуін бала шағасымен бірге тағатсыздана тосып жүр. Жағдайын көріп тұрғандарыңызда енді бәрі шіріген, негізі ағаш шықыр-шықыр, лизинцаға шығып түскеніз бе. Тұрған үйлер жақсы етіп беріп отыр. Мен алған көршілердің нетіп отырмыз, жақсы деп мақтап отыр. Әйбет алған үйлер. Қалалық әкімдіктегілердің айтуынша, үйінің құжаты дұрыс азаматтардың бірде-бірі баспанасыз қалмайды. Ал ескі үйлер сүріліп, орнына жаңа көпқабатты тұрғын үй кешендері салынатын болады. Ардақ Айбарұлы, Қуаныш Түргенбаев, Хабар 24, Жетісу облысынан. Ертең мемлекет басшысы Әзербайжан Республикасына сапармен барады. Бұл Қасым-Жомарт Тоқаевтың ресми Бакуге жасайтын бірінші сапары болмақ. Әзербайжан президенті Ильхам Алиев Қазақстандық әріптесінің келетінін осыдан бір ай бұрын хабарлаған. Бұл кездесу бауырластық байланысқа не береді? Осы күндері әзербайжандық сарапшылардың басты талқысына айналды. Олардың айтуынша түбі бір, түркілік тектен бөлек қазіргідей геосаяси тұрақсыздық жағдайында бірге отырып келсе шешетін мәселелер бар. Бакуден Гүлжан Марқабаева жалғайды. Алты қанаты кигізі қазақы шапан домбыра мен қобыздың үні жоқ, бұл ел ішіндегі көрініс емес, бұл Баку орталық алаң. Осы сенбіде Қазақстан мен Әзербайжан арасында дипломатиялық қатынастың орнағанына 30 жыл толады. Ал тарихи һәм мәдени байланыстардың тым тереңде жатқанын мұнда жиналғандардың бәрі біледі, әсіресе жастар. Ал бұл Адай мен Балбырауынды домбырада шатаспай шертетін Әли Яғыз Евсен. Бакудың тумасы Италияда оқиды, қазақшасы судай. Мен әкем түрк екен, анам әзербайжандық. Мен өзім Италияның Турин қаласында оқып жатырмын. Сол жақта менің қазақ достарым көп болды. Енді қазір олармен сөйлесем, қазақшаны үйренем. Қазақ тілі маған көп әдім келеді құлаққа. Қазақ пен Әзербайжанның тамырлас, бауырлас халық екенін біліп қана қоймай, тануға талпынып жүрген жастың тағы бірі Джавидан Ғасанзаде. Төрт айдың көлемінде қазақ тілін үйреніп алған. Әттен-ай, әттен-ай, дүние неткен тәттен-ай, жарасқанды қойнайды-ай, дән тұзының жәмбен-ай. Біз өзіміз қазақтарды өте жақсы көреміз. Бәріміз бір мүлетпіз. Қазақтың сөзі бар. Қазақ, Әзербайжан бір туған. Қазақстан мен Әзербайжан халқының бауырластық байланысынан сауда экономикалық қарым-қатынасына келгенде сәл кібіртіктеп қалатынымыз рас, дейді сарапшылар. Былтыр елдер арасындағы тауар айналымы 332 миллион ақш долларынан сәл асқан. Бұл елдердің әлеуеті үшін тым аз көрсеткіш, дейді экономист Ильшат Мамедов. Я думаю, что перед экономическими блоками наших национальных правительств. Менің ойымша, біздің үкіметтеріміздің алдына елдер арасында бұл көрсеткішті орта мерзімді перспективада кем дегенде 1 миллиард доллардан асыру міндетін қою қажет. Себебі бұл статистика біздің әлеуетімізге сәйкес келмейді. Бірақ ол үшін бірлескен тікелей инвестициялар қажет. Оған мүмкіндіктер бар. Жалпы біздің экономикамыздың құрылымы өте ұқсас. Біз соңғы 10 жылдықта тек мұнай-газ саласын дамытуға, шикізаттарды экспорттауға көбірек көңіл бөлдік. Қазақстан мен Әзербайжан құрлықта шектеспейді, ортаны тек Каспий кесіп жатыр. Соңғы уақытта қос тарапта Каспийге деген көзқарасын өзгертті. Оны халықаралық көлік хабына айналдыруға жеттігін жиі айтып жүр. Жергілікті халық Хазар деп атайтын теңіздің тасымалдау қуатын жылына 135 миллион тонна деп бағалайды сарапшылар. Дегенмен елдер осы әлеуеттің тек 30 миллионын ғана пайдаланып отыр. Бидай және мұнай экспорт бойынша осы екі өнім өтімді. Бидай тасымалдауда кедергі жоқ, ал мұнайда керісінше. Баку, Тбилиси, Джейхан, Баку, Супса. Баку, Тбилиси, Джейхан мен Баку, Супса құбырлары негізінде орташа қуатпен жұмыс істеп тұр. Яғни бізде бұл инфрақұрылымды толтыруға болады. Бірақ мәселе Қазақстан мен Әзербайжан арасында. Каспийдің асты бойынша құбыр жоқ. Және сәйкесінше мұнайды шектеулі мөлшерде танкерлермен тасымалдауға тура келеді. Каспийде танкерлер салу мәселесіне көшбасшылар кездесуінде ерекше көңіл бөлінеді деп ойлаймын. Қос президентте кәсіби әрі кәнігі дипломаттар Қасым-Жомарт Тоқаев пен Ильхам Алиев түрлі жылдары бірақ бір жоғары оқу орнын тамамдаған. Сондықтан халықаралық қатынасты айтпағанда бір-бірін туыс деп іш тартатын қазақ пен Әзербайжан қарым-қатынасына қандай қарқын қосарын жақсы түсінеді, жақсы біледі. Ертең президенттер кездеседі, сөйлеседі, қарым-қатынастың барлық қалтарысын талқылайды. Жалпы Қасым-Жомарт Тоқаевтың осы сапар аясында тараптар бірқатар маңызды құжатқа қол қояды деп жоспарланып отыр.
Гүлшан Мархабаева, Жандос Питабаров, Дулат Интибеков, Азербайджан, Баку. Әлемде ядролық қару қолдану қаупы төніп тұр. Мұндай қатер соңғы бірнеше онжылықта болмаған. Бұл туралы Біріккен ұлттар ұйымының бас хатшысы Антонио Гутерреш мәлімдеді. Оның дәл қазір дабыл қағуына Украинадағы соңғы оқиғалар тікелей әсер етіп отыр. Ядролық қаруға қатысты қалыптасқан түйткіл туралы Ернат Мелісұлы шартарап айдарында айтып берсін. Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің бұл жолғы отырысы тартысты болды. Өйткені тараптар адамзатты жаппай қырып жоятын қаруды қолдану қаупін талқылады. Жер ортақ заман бір болғанмен ұстанымдар әртүрлі әрі бір-біріне қарама-қайшы. Десе де жалпыға бірдей қауіпсіздік кепілдігі ауадай қажет. Бас хатшы Антони Гутерриш мұны айтудай-ақ айтты. Бүгінде ұжымдық қауіпсіздік жүйесіне бұрын-соңды болмаған қатер төніп тұр. Біздің әлем геосаяси жағынан жікке бөлініп, жаһанды қақтығыстар мен тұрақсыздық құрсаулап алған. Әскери төңкерістерден бастап мемлекет аралық жанжал, басқыншылық, соғыс жылдан жылға созылып барады. Сұрапыл дүниежүзілік соғыстан сақтайтын құралдар бізге дәл қазір өте қажет. Ядролық қаруға ие елдер оны бірінші болып қолданбау туралы міндеттемені саналы түрде өз мойнына алуға тиіс. Запорожье атом электр станциясы үздіксіз атқыланып жатыр. Жақында ғана зауыттың жанына бірнеше снаряд түсті. Украина билігі төтенше жағдайға арнайы жоспар әзірлеп қойған. Киевте, Кремльде зымыран шабуылын жасады деп бірін-бірі айыптап әлек. Ал сарапшылар реактор жарылса, ғаламдық деңгейде апат болады деп қауіптенеді. Владимир Зеленский станцияда қауіпсіздікті МАГАТЭ миссиясы қадағалағаны дұрыс дейді. Украина дипломаттары, біздің серіктестер, Біріккен ұлттар ұйымы мен МАГАТЭ өкілдері жоспарды жан-жақты талқылап жатыр. Бұл миссия арқылы Запорожье атом электр станциясы мен энергодардың қауіпсіздігі қамтамасыз етілуі мүмкін. Осы іс-шараларға атсалысып жатқан барша адамға алғыс білдіремін. Кремльде қарап отырған жоқ. Ресей Запорожье атом электр станциясындағы жағдайға байланысты тез арада Біріккен ұлттар ұйымының отырысын өткізуді талап етті. Мәскеу ядролық шу шығаруда Украинаға батыс көмектесіп отыр деп есептейді. Соңғы апталарда Украинадағы батыстағы қолдаушылары Киевке ядролық шу шығаруға қатысты көмектесіп жатыр. Олар Украина әскерінің Запорожье атом электр станциясын атқылағанын елең қылар емес. Иран ядролық бағдарламасына қатысты келісімді қайта бастау үшін қойған тағы бір талабынан бас тартты. Енді Тегеран бірқатар нысаннан анықталған уран іздерінің қайдан шыққандығын тергеуге қарсылық танытпайтын болды. Бұл реакцияны АКШ әзірге зерделеп жатыр. Иран әрекетсіз қалып келісім талқыланбай қалған еді. Содан бері көп уақыт өтті. Біз келіссөздерге кедергі келтірген емеспіз. Наурызда ғана бірлескен жоспарды іске асыру бойынша жұмыс істеуге әзірміз деп мәлімдегенбіз. Тек ол кезде Иранның өзі дайын емес еді. АКШ үкіметі әзірге Еуропа тарапының ұсынысына жауап берген жоқ. Сондай-ақ барлық мәселелер бойынша келіспейінше келісімге келдік деп айта алмаймыз. Жаңа Зеландияда 2000-ға жуық адам үкіметке қарсы шеруге шықты. Ашулы халық парламент алдына жиналып, мемлекет тарапынан жасалып жатқан реформаларға наразылық білдірді. Бостандық және құқық коалициясы ұйымдастырған акция фермерлерге қатысты экологиялық нормалардың қатаңдауына және коронавирустық шектеулерге қарсы. Бұдан бөлек шерушілер құқық бостандығын сақтауға шақырып, елдегі белең алған жемқорлыққа қарсы плакаттар ұстап шыққан. Естеріңізге салсақ, Жаңа Зеландияда үкіметке қарсы наразылықтар жыл басынан бері тыйылмай келеді. Бұған дейін ел астанасы Веллингтонда жүздеген жүк көлігі жолдарды жауып, қозғалысты тежеген. Наразылық акциясының соңы шерушілерді жаппай қамауға алумен аяқталды. Израиль ғалымдары адам терісін жасартудың тың әдісін тапты. Зерттеу нәтижесінде бұл тәсілдің Альцгеймер ауруын емдеуге және түскен шашты қайта қалпына келтіруге көмектесетіні анықталды. Бұл зерттеулер 30 жыл бойы жүргізілді. Хайфадағы Рамбам клиникалық университеті және Технион университетінің ғалымдары тышқандарға тәжірибе жүргізіп, терісін ауыстырып көріпті. Алайда бұл бастаманың регенерация мен теріні жасарту тетігі бола алатынын ойламаса керек.
Зерттеуіміздің басында қартаюды тоқтатудың жолын іздедік. Осыдан 30 жыл бұрын жасты шыққанға кәрі тышқанның терісін ендірдік. Трансплантты қабылдасын деп ауыр иммунодефициті бар терін алдық. Тері жасара бастағанын көріп таңғалдық. Өзін өзі қалпына келтіре бастады. Дақтары жоғалып кетті. Осыдан кейін ғалымдар терінің түпкі қабаттарында не болатынын зерделеп, не себепті оның жасара бастағанын түсінгісі келеді. Нәтижесінде қартаюды кері айналдыратын гросс фактор анықталды. Сол кезеңде бізге тышқандар қажет пе деген сұрақ қойдық. Неге адамдар терісін қолданбаймыз? Солай кәрі адамның терісін алып, гросс факторды қостық. Нәтижесінде қартаюы тоқтап қана қоймай, кері айналғанын көрдік. Зерттеушілер жасушалардың жасару механизмін молекулалық деңгейде талдады. Профессор Гильхар мен әріптестерінің еңбегі гросс фактор адам ағзасының түрлі органдары мен жасушаларында регенерация механизмін іске қосатынын көрсетті. Шын мәнінде бұл жаңа қан тамырларының пайда болуын реттейтін ақуыз. Енді осы гросс фактор негізінде дәрі жасауға болады. Бірақ осындай керемет препаратты шығару үшін әлі де уақыт қажет. Біз регенерацияның гендік механизмін қосатын әрі жанамай әсер бермейтін агенттерді анықтауымыз керек. Бұл әрі қарай препарат жасау үшін қажет. Жасушаларды регенерациялау кезінде жаңа қан тамырларының көбеюінің жанама әсері онкологиялық ауруларды тудыруы мүмкін. Сондықтан адамға зиянсыз дәрі шығару үшін ғалымдарға бірнеше жыл қажет болуы мүмкін. Бұл адам баласы мәңгі өмір сүреді немесе әркез жас болады деген сөз емес. Бірақ егде жаста қалжырамай, қаусамай тіршілік кешуіне үміт береді. Мақпал Сержанқызы, Сергей Ауслендер, Хабар 24. Петропавл қаласының тұрғындары әкімдікке 470 миллион теңге берешек. Олар кезінде мемлекеттік жаңғырту бағдарламасына қатысып, ескі үйлерін жөндетіп алған. Енді қарызды қайтармай отыр. Оның себебі мен салдарын аймақтағы тілшіміз Айдарбек Айтмұхамбетұлы анықтап көрді. Бұл үйдің шатыры мен кіреберістері жаңғырту бағдарламасы бойынша 2015 жылы жөнделген еді. Оған кеткен 40 миллион теңге әр пәтерге бөлініп, тұрғындарға несие ретінде берілді, бірақ кейбір адамдар қарыздан құтылуға құлық танытпай отыр. А почему не платите за крышу, за ремонт? Потому что денег не хватает. Вот я пошла в этом месяце, я 35 тысяч отдала только за лекарства. Бұл үйде 100 пәтер бар. Қазір тұрғындардың жартысына жуығы мемлекетке 3 миллион 600 мың теңге қарыз. Көбі ақша жоқ дейді. Міне, пәтерін жөндеп жатыр, ал қарызын төлеуге ақшасы жетпейді. Ескерту қағазын бірнеше рет жібердік. Енді сотқа беру керек. Айта-айта шаршадық. Биыл бұл бағдарламаның басталғанына 10 жыл болды. Осы уақыт аралығында қаладағы 176 көпқабатты үй жөнделді. Енді әкімді қордаланып қалған қарызды сот арқылы қайтаруға мәжбүр. Үш жылдың ішінде бізде 350-ден астам сотқа арыз түсірген болатын. Соның негізінде 33 миллион теңге өндіріліп алынды. Бұл жұмыстар әлі де жалғасатын болады. Биыл мемлекеттік бағдарлама бойынша қаладағы 19 көпқабатты тұрғын үй жөнделеді. Бұл мақсатқа ел қазынасынан 1,1 миллиард теңге қарастырылып отыр. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Руслан Алиев, Петропавл, Хабар 24. Елордалық дәрігерлерге Біріккен ұлттар ұйымының арнайы медалі табысталды. Мерекелік мезірет Конституция күніне орай номер 2-ші көпбейінді балалар ауруханасының қызметкерлеріне көрсетілді. Сала серкелері жиналған шарада түрлі деңгейдегі алғыс хаттарда берілді. Одан бөлек мектепке жол акциясы аясында ауруханаға қызметкерлерінің балаларына кеңсе тауарлары салынған рюкзактар таратылды. Сыйлық көпбалалы жалғызбасты аналарға берілді. Мереке қарсаңында дәрігерлерге алғысымызды білдіруді жөн көрдік. Бізге меценаттар мен демеушілер де қолға алғыс көрсетті. Осының арқасында көпбалалы аналарды да құттықтауға мүмкіндік туып, бұл кісілердің еңбегі ерен, кез келген құрметке лайық. 37 жыл болды жұмыс істегеніме. Бүгінгі күн ерекше. Сол мерекеміздің алдында осындай келіп бізге фондтар мінекей бүгін медаль тапсырып жатыр, беріп жатыр бізге. Еңбегімізді бағалағандарына көптен көп рахмет. Арнамызға келіп түскен ақпарат легі осымен аяқталды. Аман сау болыңыздар.